Отан отбасынан, ал отбасы шаңырақ көтерген сәттен бастау алады. Таудан құлаған егіз арна қосылды. Аяғы теңіз болғай. Балда ойнаған екі құлынымыз бір ноқтаға бас сұқты. Аяғы сегіз болғай. Көзіміздің ағы мен қарасы, қос қуанышымыздың қуанышы мен шаттығын бөлісуге келіңіздер, ағайын. Капаевтар әулетіндегі ұлымыз Арман мен келініміз Жанелдің отау құрған сән салтанатының куәсі болыңыздар. Мекен жайымыз: Алматы қаласы, Құрманғазы 44, дом приемов, Салтанат сарайы. 22 шілде күні кешкі сағат 18:00-де құшақ жайып қарсы алатын той иелері Баярбек пен Тамара. I knew I needed you, but I never